Шымкентте жаяу жүргіншіні көлік қағып жарақаттап кетті. Мына қарт кісіні айдың күннің аманында жеңіл көлік қағып қашып кеткен. Соның салдарынан кейуана жерге етпетінен құлап басын ұрып алыпты. Арт жақтан ана мынандай арты менен келді де ұрды да деп етпетімнен құладым. Бетім тұрамай бір екі қыз тұрып өлді мына мектепте шітті де мына қара қашты. Осыған дейін көзіме бірнеше рет ота жасадым деп отырған әжей көліктің нөмірін байқамай қалдым дейді. Nömerini baykadınız mı? Kalktım baykayım ben. 8 ret pişakas gömdüm glaukomadan. Kaç yeriniz çarakıttın dendi? Mene, mene, mene. Bir mangdayınız mı? Mene. Mene ki. Özüm glaukomadan 8 ret pişakas gömdüm pişakka. Nalar körgen. Maşine zin ötkandar. Ay paytır göz. Bunlar körgen zoga. Ne bir maşine dağı çigit. Al pis bir dengen ba. Baykamay kaldım. Mafa dek bayat ötürüp tene. Birge arak şık. Çok. Kaytıp kelip. Apa keşiriniz baykamay kaldım dese ben koyar edim. Мен специально Нұротанға дейін барам, Отан соғысының адамы мен. Бес-бесте пропавшыз семьясын. Аяқсыз қалдыратын болса бір, бәріне де удар жасайды. Сигнал бермей ма, болмаса түсе салып, апа кешіріңіз, пайқамай қалдық демей ма, пайқамай қалдым деп. Оқиға орнына полиция қызметкерлері мен жедел жәрдем дәрігерлері келді. Медицина қызметкерлері апаны ауруханаға алып кетеміз дейді. Жарақатты сонда нақтылау қажет. Қазір жалпы жағдайын қазір айта аласың ба? Бірақ негізгісін жаңағы рентген арқылы анықтану керек қой. Қазір бас сүйек сүйектің ішінде ми бар ғой, мидың ішінде қаншама қан тамырлары бар. Солай жарақаттануы мүмкін. Жарақаттануы мүмкін. Соны анықтау үшін рентген керек. Қазір нақты ешнәрсе шешім айта алмаймыз. Қазір полиция қызметкерлері оқиға орнынан қашып кеткен жүргізушіні іздестіру үстінде. Түн ішінде Гагарин көшесінде төбелес болды. Нөмірі 32-ші үйдің ауласында бір топ адамның төбелесіп тұрғаны туралы суыттық хабар полиция кезекші бөліміне сағат 22:30 шамасында түседі. Көршілердің айтуынша, бір топ жігіт жасы 35 шамасындағы мына азаматты ұрып тастаған. Жәбірленуші ауыр жарақат алған, бет-аузын қан жуып кетіпті. Өзі ешқандай сұрақтарға жауап бере алмайды. Полиция қызметкерлері оқиға орнына жедел жәрдем бригадасын шақырды. Дәрігерлер келе сала жәбірленушіге алғашқы көмек көрсетіп, одан кейін ауруханаға алып кетті. Қазір тәртіп сақшылары бұзақыларды іздестіру үстінде. Сағат 22:30 шамасында Стырла кезекші бөлімінен Гагарина 32-ші үй ауласында бұзақылық орын алып жатыр деген шақырту түсті. Екінші рота қызметкерлерінің арасында екі автокөлік жұмылдырылып, шақыртуға дер кезінде келгенде 32-ші үйдің тұрғыны Дмитрий есімді өзара отырып алкогольдік ішімдік ішіп өзара төбелескендері анықталды. Жедел скорый шақырып, қазір жәбірленушіні скорыйға салып жіберді. Қазір іздестіру шаралары жүруде.